достойная семья. Адамға керегі отбасы және өзің дұрыс тәрбиелеген балалар. Бұл ең басты құндылық. Сонымен қатар, абыройлы отбасы атағын белгілеп, оны елде кеңінен атап өтуге болар еді. Ауылға, туған шаңыраққа апаратын жол. Ол көне Жібек жол арқылы өтеді. Заманауи автомобиль трассасының бойында созылып жатқан мәңгілік тас болып қатып қалған тас керуен. Осылайша ұрпақтар алыс аталарымыздың гүлденуі мен өркендеуіне бастау болған бірегей ұлы Жібек жолын мәңгілікке қалдырған. Бүгінгі күні Төлеби ауылының әрбір тұрғына мұны жақсы біледі. Ұлы биге арнап қойған ескерткіш алыстан көз тартады. Ол ауылға кірер жолдың нағыз торабында тұр. Бұл араға адамдар сонау көне замандардан бастап қоныстанған. Қазақ халқының дәстүріне сәйкес туған ошақ нышаны ата-баба шаңырағына құрмет пен тағзым қалыптасқан. Бұл көне дәстүр қазіргі күндері де ерекше қастерленеді. Балалар ер жетіп, ұядан шып, жан жаға тарайды. Алайда мереке және жан ұялық қастерлі күндері бүкіл отбасы кіші де, үлкен де тегіс жиналады. Әке шаңырағы бәрінің басын қосады. Қазақ халқында отбасының өмірде орны ерекше. Төлебидің әке көрген оқ жанар, ана көрген тон пішер деген даналық сөздері ұрпақтан ұрпаққа беріліп келеді. Отбасылық дәстүрлер қазақ халқына ғасырлар тоғысынан аман шығып, бір тұтас халық ретінде сақталып қалу мүмкіндігін сыйлады. Менің ойымша отбасы құндылығы дегеніміз ол сыйластық деп ойлаймын. Әрбір отбасы ол кішкентай ғана мемлекет. Қазақта сөз бар ғой, отан отбасынан басталады деп. Әрбір кішкентай ғана отбасы ол мемлекетті құрайды. Яғни кішкентай ғана бөлшектерде. Бұл менің бауырым Нұр, ал менің атым Сұлтан. Атам біздің мемлекетіміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың құрметіне бізді осылай атаған. Тіпті біз президентіміз секілді 6 шілдеде өмірге келдік қой. Ал анам бізді кішкентай Нұрсұлтандар деп атайды. Қали атаның шаңырағының астына бүгін тағы да ұлдары мен қыздары, немерелері мен шөберелері, достары, туыстары жиналды. Бұл күні балалар ата-аналарын еске алады. Бұл қазақ халқы үшін киелі дәстүр. Үлкендерді құрметтеу және сыйлау Үсенбаевтар балаларының бойына сіңірілген айрықша қасиеттер. Жарты ғасыр бұрын биік оңтүстік теректерінің астындағы шағын сабан үйді Нұр мен Сұлтанның атасы мен әжесі өздерінің отбасылық өмірін бастаған. Қали мен Пәшкетай ата өзінің әсем жары Жансаяны осылай еркелетіп атаған. 6 қыз және 4 ұл тәрбиелеп өсірген. Олардың бәрі ер жетіп, оқу оқып, әрқайсысы өз мамандықтары бойынша еңбек етуде. Дамира Қалиқызы Қазақстан Республикасының білім үздігі. Туған Төлеби ауылындағы мектеп гимназияның директоры. Біз әрине әкемізді сыйлайтынбызды, жақсы да көретінбіз, құрмет тұтатынбыз, қорқатынбызды. Әкем жұмыстан келген кезде, анам әрдайым, папаларың келе жатыр дейтін. Ондайда біз әрқайсымыз өз бөлмемізде тұрмыш отырып, сабағымызды оқитынбыз. Әр сенбі сайын үйде ата-аналар жиналысы болатын. Біз тізіліп тұратынбыз, өйткені біз көп едік қой, сөйтіп әрқайсымыз күнделігімізбен әкемнің жанына жақындайтынбыз. Ол бәрін тексер, қол қоятын, кімнің бағасы нашар болса, ескерді ойындатын.
Ата мәрдайым, сендер бәрін бір қолдың саусағы секілдісіндер. Бірге болсақ, әрдайым бір тұтас және мұқты боламыз дейтін. Мен барлық туыстарымның, бәрінің, тәтелерім, ағаларым, бауырларым мен қарындас әпкелерімнің жиналғанын атамын. Бір мың 1942 жылы Қали майданға кетті. Ол тіпті 18-ге де толмаған еді. Соғысқа бару үшін өзіне бір жас қосып алды. Биік бойлы, мығым денелі жігітті 127-ші полктың 35-ші дивизиясына бөлді. Қазақстандық солдат Еуропамен бүкіл соғысты жүріп өтті. Сталинград шайқасына, Жапон соғысына қатысты. Қали атаның салтанатты кителінде 19 жауынгерлік награда тізілген. Бұл ең қастерлі отбасылық реликвия. Нұр мен Сұлтанға атасының әскери формасы шақ келеттеуге болады. Қали ата майданға кеткенде олардан сәл ғана үлкен болатын. Сұлтан атасының жас кезіндегі көшірмесі секілді. Табиғат оғанда сондай бой, бет келбет және көздерінің түсін сыйлаған. Қали мен Пәшкетай өз ұрпақтарына тек сыртқы келбет пен сұлулықты ғана беріп қоймай, олардың бойына терең рухани құндылықтарды сіңіре білген. Отбасылық құндылықтар дегеніміз, мен де менің бауырларым мен сіңлілерім де бойларын сіңірген қасиеттер. Ол бізге атанамыз сыйлаған махаббат. Ол атанамыз оңға бөліп, әр қайсымызға тарту еткен мейірім. Какой-то кусочек на 10 частей своё сердце разделили и каждому из нас они передали. Мы родились и біз қалыпты зиялы отбасында өмірге келдік. Ата-анамыз біздің бойымызға достық рухын, өзара көмек рухын, туыстар арасындағы өзара сыйласымдық рухын екті. Үсенбаевтардың балаларының әрқайсысында ата-анасы алма ағашының жанында түскен сурет сақтаулы. Әке шаңырағында бұл фотосурет үлкейтілген портрет тыныштық пен жайлылық таратып тұрғандай. Бұл сурет ата-аналарының бірге тұрмыс құрғандарының 60 жылдығының қарсаңында жасалған. Суретте ана мен әкенің жүзі бақыттан бал болжанады. Олар сол бір шуақты қуанышты күндегідей есте қалды. Енді бақытты қылды қарағым. Одан әрі өркінде өз алтыным. Ризамыз. Қали ата қашанда арды, мазасыз адам болатын. Ал оның жұбайы Пәшкетай керісінше ұстамды және көп сөйлемейді. Балаларына қатал, немерелеріне мейірбанды болған. Қали ата әр істе де көшбасшы, жұбайы отбасылық ошақтың сақтаушысы болған. Бүкіл үй шаруасы, 10 бала оның мойнында болады. Мерекелерді ол өзінің жалғыз наградасы алтын алқаны зор мақтанышпен тағатын. Мы отвечаем за воспитание наших детей, за то, чтобы они біз балаларымыздың тәрбиесі үшін, олардың бізден тек жақсы қасиеттерді, біздің достығымызды, біздің бауырластығымызды алуына жауаптымыз. Мен үнемі 7 және одан да көп бала туған әйелдерге алтын алқа, күміс алқа атағын беру туралы жарлықтарға қол қоямын. Қазір оларды тапсыру құрметіне ие болып тұрмын. Сейчас у меня есть приятная возможность вручить. Жыл сайын дәстүр бойынша көп балалы аналарға алтын және күміс алқалар тарту етіледі. Бұл өз елінің нағыз азаматтарын тәрбиелеп отырған аналар үшін ең қымбат наградалар. Мен балаларыма бәрінде бергім келеді. Балаларым мен тыңдайды. Олым Қазақ түрік лицейін үздік тамамдап, Назарбаев университетіне түсті. Ғылым және технологиялар факультетінің 2-ші курс студенті. Мұқағали, оның есімі атасы мен бабасының құрметіне қойылған. Ол елдегі әлемдік деңгейлі оқу орны Назарбаев университетінің алғашқы студенттерінің бірі. Атасының арманы ақиқатқа айналуда. Енді немерелерде жаңа биіктермен жаңа жетістіктерге ұмтылуда. Ең таңдаулы, лайықты және сыйлы болу бұл Үсенбаевтар отбасындағы қалыптасқан қағида.
Мен үшін отбасы сөзінің зор мәні бар. Ол менің бастауым, менің тамырларым, менің тегім. Атам әрдайым біздің отбасымыз ұрпақтан ұрпаққа қарай даму тездейтін. Яғни, әр ұрпақ барынша бейк шындырға шығу, және жеткен жетістіктерінде тоқтап қалмау қажет. Мен келешекте мамандығым бойынша жұмыс істеп, инновациялық технологияларды енгізу арқылы Қазақстанды жаңа деңгейге көтеруге атсалысуды жоспарлап отырмын. Әр күн сайын таң сәрмен Нұр мен Сұлтанның анасы Клара жаңа емханаға асыға басып бара жатады. Ол терапевт дәрігер, аудандық емхананың бөлім меңгерушісі. Заманауи емхана кешені мемлекеттік 100 мектеп, 100 аурухана мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде салынған. Ауыл тұрғындары үшін бұл маңызды оқиға. Мен жанұя барша дүниенің негізі дегім келеді. Бәрі де отбасында өтеді. Адам отбасында қалыптасып, ашылады, өмірлік ұстанымға ие болады. Ол тек денсаулық қана емес, рухани да құндылықтар, мәдени де құндылықтар. Тіпті бұл сүйе білу және өмір сүре білу. Әйгерім Праганың техникалық университетінде оқиды. Ол болашақ инженер, машина құрастырушы. Ол Чехияда қазақ студенттері көп дейді. Мақсатшыл қызым машина құрастырудың заманауи технологияларын меңгеруде. Жас буынның алдында өз мемлекетінің жаңа инновациялық жобаларын іске асыру міндеті тұр. Ол оқуға кеткен кезде атасы әлі тірі болатын. Ол немересінің тамаша білім алатынына, сөйтіп үйге жоғары білікті маман болып оралатынына шын жүректен қуанып еді. Қазір Қали атаның немерелері әлемнің барлық түкпірлерінде, Малайзияда, Францияда, Америкада, Англияда, Сингапурде оқып жүр. Отбасындағылардың барлығы да дарында. Тіпті ең кішкене Үсенбаевтарда өздерінің алғашқы шедеврлерін жасауда. Олар жылы жайлы үй бейнеленген тазалықтың айнасы секілді суреттер салады. Менің әкем Астананы өте сүйеді. 1998 жылы мұнда алғаш келгеннен ол осы қалаға ғашық болды. Кейіннен жыл сайын келіп, жаңа жетістіктерді мұнда салынып жатқан барша жаңа ғимараттарды, зәулім құрылыстарды қадағалап отыру олар үшін дәстүрге айналды. Олар жаңа гүлзарларда сүйсіне қыдыратын. Әкем әр келген сайын бұл қалаға қуана қарап, болашақтың қаласы болады дейтін. Әкемнің арманы орындалып, 10 баласының алтауы Астанада тұрады. Мен жанұя барша дүниенің негізі дегім келеді. Бәрі де отбасында өседі. Адам отбасында қалыптасып, ашылады, өмірлік ұстанымға ие болады. Ол тек денсаулық қана емес, рухани да құндылықтар, мәдени де құндылықтар. Тіпті бұл сүйе білу және өмір сүре білу. В конце концов, умение любить, умение жить. Мен анамды, әкемді өте жақсы көремін. Мүмкін ең басты отбасылық құндылықты жақсы көретін болармын. Ол, қазір мен тым алысқа кеткен әпкелерімді, менің жүрегімнен мәңгі орын алған атам мен әжемді сағынып жүргенім секілді, барлығы бір-бірін жақсы көру, сағыну. Ауылдың тура ортасында теңдессіз бірегей орын бар.
ғашықтар алейесі. Мұнда әдетте ересектер балалар мен серуіндей, отбасылар жиналады. Жаңадан үйленгендер неке қиған күні келеді. Шаңырақ құра отырып, жас шубайлар қазақ ғұрпы бойынша әр қашан әке шаңырағын құрмет тұтады. Төлеби ауылында бүкіл ауданға танымал көп балалы, жақсы отбасылар баршылық. Олардың әрі қайсысы отбасылық құндылықтар мен дәстүрлерді аса қастерлейді. Бұл жанұяның бақытты болуы, нәсіпті болуы, ол бір адамға байланысты емес қой ол. Ол сол семьяның, сол жанұяның басшысына байланысты, марқұм қали осы өзінің ұзақ жасаған 85 жылында осы баланы тәрбиелеумен болды. Балаларына жақсы өнеге көрсетіп, жақсы тәрбие беріп кетті ғой марқұм. Ал енді жанұя, семья деген ол әрбір мемлекетке тең дегендей, кішігірім мемлекет дегендей, семьяны басқарып, семьяны адам ғып бәрін түгел өрдіру деген ол үлкен міндет қой адам баласына. Қазір енді белгілі осы ауданымызға, облысымызға белгілі жанұя боп сыйласамыз. Ол үшін солай деп ел құрметтейді бүйірдегі халықтың барлығы. Қали атаның шаңырағы әдеттегідей балаға толы. Олар ер жетіп, өз жоспарларын құруда. Бірі туған ауылында қалса, енді бірін тағдыр туған үйінен тым алысқа кетеді. Бірақ балалар мен немерелер қандай алыс жерге кетпесін, әр дайым туып өскен, жайлы да сәулеті туған шаңырағына қайтып оралады. Әкешім, анашым, дара толған, сендердің бейнет пен зейнеттерің, бүгінде қатайсам қанатымнан. Көбейсін немере шөберелер, кеңейсін әрдайым керегелер. Әкешім, анашым, сендер барда, ұрпағың жалғасып, жетпес биігіне екеуің жалықпай жетеледің.